Әнші Димаш Германия жұртшылығын тәнті етті. Стрэнджер атты әлемдік туры Дюссельдорф қаласында жалғасты. Димаш бұл жолы 20 мың адам сиятын алаңда ән шырқап жаңа шығармаларының тұсауын кесті. Алманиядағы концерттің әлқиссасы Германия мен Қазақстанның әнұрандарынан басталды. Димашпен бірге менің Қазақстанымды жиі шырқап келе жатқан шетелдіктер экрандағы өлең мәтінін бірге айтып тұрды. Аренадағы осы сәтке куә болып, марқайып алдық та ән әлемінде қалықтай кеттік. Алғашқы орындаулардан соң Димаштың назары сахна жанында қол бұлғап тұрған қаршадай қызбен анасына ауды. 11 жастағы Габриела ән орында берсем деп тілек білдіргені сол екен, Димаш оны сахнаға алып шықты. Мыңдаған көрермендер алдында Габриела жарады. Димаштың орындауындағы Аве Мария мен аренаны тербеп әкетті. Габриеланың орындауы да Димаштың балымерпаз алдында отырып ықылас білдіруі де көзі қарақты көрерменнің жүрегін елжіретті. Жиналған жұрт шығармалар арасындағы мазмұнды видеоларды да мұқият көріп отырды. Қазақстанның тұмса табиғатынан бастап тарихи оқиғалары, аңыз әфсаналары баяндалған бейне материалдар LED экраннан еліміз жайлы құнды ақпаратты толассыз төгіп жатты. Концерт соңында талай елшінің жұмысын бір өзің атқарып жүрсің деп ағалық жылы лебізін Германиядағы Қазақстанның елшісі Нұрлан Олынжанов та білдірді. Ата дәстүрге сай ақ батасын да берді. Одан кейін Димаш 24 кезе тарнасына берген эксклюзивті сұхбатында концерттің сәтті өтуінің құпиясымен бөлісті. Шыңғысхан біздің режиссеріміз, Санжай сыбызғышымыз, Бауыржан біздің бишіміз, Рома біздің дауылпашымыз, Темірлан біздің домбырашымыз, Ернат біздің домбырашымыз, Мансур өзінің композицияларымен менің кешімді көркетті. Туған інім Олжас біздің қобызшымыз, Ерлан Бекчурин саунд продюсер, Расул Усманов біздің бэк вокал орындаушымыз. Сол жігіттердің арқасы, ең бастысы елдің үкілеген үмітін арқалап жер шаханға біздің мәдениетімізді, біздің талайдың жүрегін әуелетіп жүрген әдемі әуезді әндерімізді көрсетсек деген. Сондай ғана ниетпен келдік, көрерменге ұнат деген ниеттеміз, қуаныштымыз. Көрермендер де қуанышын жасырмады. Бірі әннен жанға дауа тапса, енді бірі елге деген сағынышын басып жатты. Просто потрясающий концерт. Концерт тамаша болды. Одан алған сезіміміз керемет. Алина екеміз кеш бойы фотограф болып қызмет еттік. Жұмыс барысында Димаштың энергиясына тәнті болдық. Тіпті бірге суретке де түсіп үлгердік. Гениальный, у него просто 6 октав. 6 октавалық даусына да, шығармашылығына да талай жылдан бері тәнті болып келем. Оның репертуарындағы «Любовь уставших лебедей» әні 4 жыл бұрын қайтыс болған кеуімнің қазасынан есімді жиюға көмектесті. Сол сәттерден бері Димаштың өнерінен қолдау тауып келем. Өзім сонау Германияның оңтүстігі Бонн-Зейдан, Консенс қаласынан келіп отырмын. Бір талай жер сол Димаш үшін келіп, өзімнің елімнің қазақ тілінде өлеңдерді тыңдап, біраз рухым көтеріліп, өзімді тамаша сезініп тұрмын. Of course, the most I liked them. Мен Димаштың музыкалық шеберлігіне тәнтімін. 3 сағаттан аса тоқтаусыз өнер көрсетті. Бұдан оның өнерге деген махаббатын байқауға болады. Адам сенгісіз құштарлық қой. Соңғы 4 жылда үзбей тыңдап, тұрақты тыңдарманына айналдым. Қазақтың қара домбырасы, қазынаға бай ән мұрасы, тілі, тарихы, шетелдіктердің назарын 3 сағат бойы ұстап қана қоймай, оны үйренуге ынталандыруы есі қазаққа біткен абырой. Ердана Ержанұлы, Павел Рубан, 24 кезет, Германия, Дюссельдорфтан.